Армысыздар, қымбатты телекөрермен, Ақтөбе арнасының тікелей эфирінде әр сәрсенбі және жұма күндері сағат 12:00-де сіздерді асыға күтетін желдей 103 бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Айбану Байна және шығармашылық техникалық топ ұжымы. Қымбатты көрермен, бүгінгі эфиріміз қандай тақырыпты қозғалады, не туралы айтады екен деп ойлап отырған көрермендерімізге айтарымыз, бүгін біз баланың тілінің кеш шығуы тақырыбы төңірегінде көптеген сіздердің сауалдарыңызға жауап беретін боламыз. Сондықтан да біздің студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Логопед-дефектолог Перизат Абайқызы және де психолог маман Архаров Дәулет Сисенбайұлы. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіз. Қалай? Керемет. Керемет. Жақсы, өте керемет. Біз сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқанын естеріңізге сала кетейік. 22-11-55 байланыс нөмірі сіздер үшін қызмет етеді. Қаламыздың коды 87132 және қаламыздың коды 7132 экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің сауалдарыңызды жолдасаңыздар әбден болады. Енді қазіргі таңда өте бір осы өзекті мәселелердің бірі кішкентай балаларымыздың тілінің кеш шығуы. Негізінен логопед дефектологтарға бұрынғы кездері сирек барғанмен қазіргі таңда жиілеп кетті, иә, балалары көп барып жатады сіздерге, апарып жатады ата-аналар. Баланың тілінің кеш шығуына байланысты неше жастан бастап дабыл қағу керек? Содан бастайықшы әңгімемізді. Негізі баланың кеш шығуы үш түрлі жағдайда әсер етуі мүмкін. Ол бірінші жағдай тұқым қуалаушылық, екінші жағдай физиологиялық және үшінші жағдай бұл бізде психологиялық тұрғыда. Яғни бірінші физиологиялық тұрғыда бұл баланың жаңағы тілі желбезегінің қысқа болуы, немесе жаңағы тістерінің дұрыс орналаспауы, немесе тістерінің жоқ болуы әсерінен, сосын жақ бұлшық еттерінің әлсіз болуына байланысты, тіл тонусының төменіне байланысты кеш шығады. Одан кейінгі екінші себеп бұл тұқым қуалаушылық, яғни ата-анасы, мамасы кеш сөйлеуі болмаса, папасы кеш сөйлеген кезінде болмаса, атасы деген сияқты соған байланысты тұқым қуалайды. Үшінші жағдайда бұл психологиялық, яғни отбасы жағдайына байланысты ата-аналардың ұрыс-керіс, жанжалы болмаса, бір нәрседен баланың жаңағыдай қорқып қалу себептерінен балада кеш шығуы кеш шығады тілдері. Енді негізі 3 жасқа дейін күтеді. 3 жасқа дейін, яғни 1 жасында балада 10-15 сөз болса, 2 жасында 300 сөз болу керек кем дегенде қалыпты түрде. Ал 3-ші жағдайда 3 жасында балада кем дегенде 1000 сөз болса, онда бұл қалыпты болып есептеледі. Ал егер осы айтқандардың ешқайсысы мүлдем болмаса, балада тіптен жаңағы ерінік дыбыстары, яғни мама, папа деп айта алмаса бала, онда міндетті түрде логопедтің көмегіне жүгінген жөн. Түсінікті. Енді жаңа үш кезеңі деп қалдыңыз ғой, соның бірі психологиялық тұрғыдан, иә, балаларда осы отбасындағы жағдай баланың тілінің кеш шығуына қаншалықты әсер етіп жатады? Иә, ол әсер етеді. Мысалға бізге келмес бұрын ата-ана баланы невропатологқа апарады. Невропатолог өзінің кеңестерін, диагнозын қойып, ол логопед, психолог сынды мамандарға жібереді. Психологиялық тұрғыда бұл баланың кішкентай кезінде сол жаңағы 1 жастан 3 жасқа дейінгі кезеңде баланың қорқуы бірдеңеден, мысалға үйінде жанжал болу, стресстік жағдайлар ол балаға көп әсерін береді. Себебі біз үлкен адамдар ажырата аламыз ғой, ара жігін барлығының, стресстік күйден шыға аламыз. Ал кішкентай бала ол кішкентай болғандықтан, әлсіз болғандықтан ондай нәрселерді ажырата алмай, ол сол нервный система арқылы баланың тіліне, жаңағы көзіне, құлағына, сондай мүшелеріне әсер ететін болады. Сол жағынан психологиялық тұрғыда блок болады балада. Ол бас құрылысында, мысалға бізге көз көру, құлақ есту қабілеттері бар, және тілдің де қабілеті ол мида орналасқан, және ол сол мида орналасқан мүше блокталып қалса, бала сөйлеу мүшесінен айырылады. Және балада гуілдеу, жаңағы кішкентай кезінде 3 жасында бала тілін шығарып солай ойнаса, 7 айлығында уже гуілдей бастау керек. 3 жасынан уже сөйлеп кету керек бала. Бірақ сол процестер жүрмегендіктен, балада жаңағы блок болғандықтан, айтатын миындағы жаңағы тілімен тілге жауап беретін жаңағы мүшесінің екеуінің арасындағы жаңағы аражік болмағандықтан балада блок пайда болады. Және де баланың тез шығуына да осы ата-ананың ықпалы өте көп десек те болады, иә, өйткені баламен сөйлесу керек деп жатады. Бала тілінде негізі сөйлеу дұрыс па?
Кішкентай бала тілінде айтып жатамыз. Жоқ, негізі бастапқы алғашқы бір жасында, екі жасында балаға жаңа жеңіл түрде жеткіздіруге болады. Өйткені ол кездерде балада тек қана сөздер болады, сөйлем болмайды. Сол кездерде жаңағыдай топ-тобыңды киесің бе, ұқпыш дейсің бе деген сияқты. Ал одан кейін 3 жасқа келген кезде ол сөздердің барлығын алып тастау керек. Өйткені балада уже сөйлем құрай бастайды. Бір сөзден, екі сөзден, содан кейін уже балаға су берші. Тамақ жеймін, жаңағыдай ұйықташы деген сияқты, ұйықтаймын деген сияқты сөздерді айтқыздыру керек. Яғни атана балаға жаңағы сөздерді анық толық жеткіздіру керек. Себебі баланың жаңағы көз қарасы, құлағы бәрі жаңағы біздің келбетімізден көріп тұрады. Яғни біздің артикуляциямыз балаға жеткілікті болады. Яғни сөйлеген кезде сөздеріміз ашық болса, анық болса бала міндетті түрде сол ауызға қарап, көзге қарап бізбен жаңағы нақты сөйлесетін болады. Ал егер де біз ауызымызды ашып сөйлемесек, дыбыстарымызды дұрыс жеткіздірмейтін болсақ, онда бала қалай естиді, солай сөйлейтін болады. Түсінікті. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқан, тағы бір естеріңізге сала кетейік. 22-11-55 байланыс нөміріміз және де қаламыздың коды 7-71-32. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің сұрақтарыңызды аудио немесе хат түрінде жолдасаңыздар болады. Балаңыздың тілі кеш шықса немесе басқа да мәселелер бойынша біздің дәрігерлеріміздің кеңесіне құлақ түріп жүгінсеңіздер де болады, иә. Енді мына баланың тіл кемістігіне ұшырауы ана құрсағында жатқанда анасының жүйке жүйесінің дұрыс болуымен байланысты ма? Әрине байланысты, себебі әйел адам жүкті болған кезден бастап уже жаңаға қобал жайды, алғашқы жүктілік болса тәжірибе де болмауы мүмкін, одан кейін жаңаға күйзеліске ұшырауы мүмкін. Сол моменттерде жаңаға балаға іште жатқандықтан бірден беріледі, сондықтан мүмкіндігінше жаңаға айтады, баланы іште жатқандақ тәрбиелеу керек деп. Сол кезден бастап ата-ана өзінің денсаулығына өте қатты мән берсе, және де іште жатқан балаға жаңа витаминдер керек болса, өзіне қосымша витаминдер ішіп, ем шарасын қолданып жүрсе, және ұйқысы дұрыс болып, ешқандай да стресстік жағдайға келтірмесе, онда балада анадан дені сау бала шығады. Ал егер де керісінше жағдайлар болатын болса, онда баланың әртүрлі диагноза туылуы немесе тілінің кеш шығуы себеп болуы мүмкін. Расымен де, ең бастысы ананың көңіл күйі жақсы болу керек дейсіз ғой. Түсінікті. Енді мына ата-ананың негізінен баламен қазіргі таңда күйкі тіршіліктің кебегімен жұмыс істеп барлығы таңнан кешке дейін жұмыста, дегенмен балаға уақыт бөлу, көңіл бөлу қаншалықты дұрыс? Иә, дұрыс айтасыз. Қазіргі ата-ана жұмыс басты, былай айтқанда. Сондықтан бұл баламен сөйлеспеудің де бір осы жолы осындай проблема алып келеді. Көп сөйлесу керек баламен. Қазір байқасаңыз, ата әже дегендер көбінесе баламен тұрмайды, ата-анасы бөлек тұрады, және ата-анасы садикке балабақшаға апарып, одан кейін алтыдан келіп ата-анасы тамақ беріп алдына, гаджет дейміз, соны алдына қойып қояды. Содан ол бала көреді, құлағы естиді, бірақ сөйлемейді. Қазір байқасаңыз, мультфильмдер бар, сөйлемейтін, жай ғана қозғалады, көреді бала, бейнесі ғана қозғалады, бірақ сөйлемейді. Баланың жақ қосы, жаңа артикуляция дейміз, оның барлығы балада жұмыс істеу керек, жақ болшығы еді жаңағы. Және әр балада әр түрлі болып келеді жаңағы тілдің астындағы желбездегі деп айттық қой. Ол кейбір балада, әр адамда әр түрлі өзіндік индивидуалды болып келеді, кейбір адамда ол жаңағы желбездегі ұзын деп, қысқа деп солай бөлінеді. Оны негізі невропатологтар өз диагнозын қояды, содан кейін біз жұмыс істейміз ары қарай. Иә, расымен де, мына бала дүниеге келген кезде баланың ана тілінің астында кішкене тілшік, желбездегі болады. Ол болашақта баланың сөйлеуіне қаншалықты әсер етеді? Оны негізінен отамен жасатып, ота жасату керек деп те жатады. Негізі жауап беріп кетейін. Иә. Ол негізі үш негізі кішкентай кезінде бала туылғаннан дәрігерлердің қарауымен ол жұмсақ күйінде болғанда кестіріп тастайды негізі. Үш жастан кейін ол уже қатайып кетеді. Қатайғаннан кейін ол мини операция ретінде өтеді. Кейбір кезде стоматологтардың көмегіне жүгініп жатады. Негізі әр жерде әртүрлі, әр ата-анаға байланысты, қай жерге жүгінсе сол жерден жасатуға болады. Сіз не дейсіз? Жаңа тілі желбездегі негізі балада
үш түрі болады, яғни тілі астында, жоғарғы ерінде және төменгі ерінің астында болады. Яғни көбінесе жоғарғы ерінде, астыңғы ерінде ондай қатты проблема болмайды, тек тілдің жаңағы астындағы желбезекте болуы мүмкін. Яғни балада қысқа болса, тіл жоғары қарай көтерілмейді. Яғни жаңағы бізде дыбыстар бар, тілді жоғары көтеріп айтатын. Сол дыбыстарды айтқан кезде бала тілін жоғары көтере алмағандықтан дыбыстарды айта алмайды. Дыбыстар айталмаса, бізде сөздер дұрыс болмайды, яғни сөздеріміз анық шықпайды. Сондықтан көп жағдай жаңа тілдің астында өз ешкіні кесіңдер дейтіні солындықтан. Енді кейбір жағдайда біз маман ретінде кесірткізбейміз, себебі неге десеңіз, кейбір балаларда кішкене көтеріліп тұрады. Уже көтерілгеннен кейін біз логопедиялық массаж жасаймыз тілге. Сол логопедиялық массаж жасағанда тіл алды қарай созылады. Тіл алды қарай созылса, демек ол жоғары көтеріледі деген сөз. Сондықтан кей жағдайда кестіруге болады, кей жағдайда кестірмейміз. Отасыз ақ түрлі массаж түрлерімен емдеуге болады дейсіз ғой. Түсінікті. Енді мына қазір енді өздеріңіз білетіндей, бала дұрыс анық сөйлей алатын болса, онда өмірге де өз орнын тез табады. Мысалы, ысылдап сөйлеу, р дыбысын дұрыс айтпау балаларда қазіргі таңда дегенмен жиі кездесіп жатыр. Өкінішке орай әрине. Әріптерді ауыстырып алу немесе р дыбысына тілек келмеу. Енді осының бәрі кері әсері тие ме? Әрине тиеді. Себебі біріншіден балада дені сау баланың р дыбысын айта алмауы өзіне қатты әсер етеді. Себебі балада өз-өзін бағалауы, құрдастарын алдында сөйлей алмауы, сабақ айтқанда мен қазір сөйлемеймін, сөйлесем маған барлығы күледі деген сияқты, өзін шектеп тастауы. Балада өзін шектеген сайын артқа қарай кетеді, артқа қарай кетсе бала тұйықталып мүлдем ешкіммен араласпайды. Болашағына былай қарағанда қиында болуы мүмкін. Ал екінші жағдайда р дыбысы негізі логопедияда ең соңғы қойылатын дыбыс болып табылады. Себебі р дыбысы шамалы физикалық күшті де қажет, вибрация шығару керек. Кейбір балаларды р-ны айта алмауы мына тілді жоғары көтеріп қалай айтудың жолын түсінбеуі. Яғни кейбір жағдайда 6 жасқа дейін негізі қалыпты болады, егер р дыбысын айтпаса бала. Ал егер 6 жастан кейін р дыбысын айтпаса, онда ол міндетті түрде логопедке жүгінген жөн. Неге десеңіз, тіл тонусы жаңа қатып кетеді, бұлшықеті. Қатып кетсе балада р дыбысын айту кішкене қиынға соғады. Бірақ біздің тәжірибемізге сүйене келе 13 даже 18 жастағы келген балаларда р дыбысын шығару мүмкіндігі бар, үміт бар. Сондықтан мүмкіндігінше мен өзім айтатын едім, 6 жастан кейін болса да келсеңіздер болады, 18 жасты күтпей. Р дыбысын айту енді әрине басында қиын болуы мүмкін, өйткені әр балада әртүрлі ғой, бұлшықеті, тілдің бұлшықетіне байланысты. Біреуінде бір айда шығып кету мүмкін, мүмкін бір балада 2 ай, 3 ай, одан да көп аяғыларға созылуы мүмкін. Жиі кездесетін осы р дыбысы ғой, дегенмен з с әріптерін де ауыстырып алатын сәттер де болады, иә. Енді Дәулет Сейсенбайұлы, енді өзіңіз қазір жасөспірімдермен, оқушылармен жұмыс жасап келе жатырсыз. Осы тектес сұрақтар бойынша келеді ме сіздерге? Иә, келеді. Негізі осы тілдің жаңағы әріптерді айта алмау деп айтып жатырмыз ғой, сол жағынан ол баланың самооценкасы, өзін өзі бағалауына тікелей әсер еткендіктен, бірінші баланың, егер ол уже мектепке барған бала болса, ол балдарды білесіздер ғой, балдар бір бірімен мазақ қылуы мүмкін, иә. Сол жағынан балада бір жабылып қалу сондай секілді, бір тұйықталып қалу деген секілді балада сондай болуы мүмкін, иә. Бірінші сонымен жұмыс жасау керек. Жұмыс жасаймыз біз, содан кейін барып блоктармен ары қарайта жұмыс жасаймыз. Психологиялық тұрғыда енді блоктар деп жаңа айттым ғой, сол тұрғыда бұл жерде тілмен кедергі болған кезде логопедпен бірлесе отырып жұмыс жасайды психолог. Әрине. Иә, қымбатты көрермен, сондықтан да балаңыз егер де р дыбысын айта алмаса, демек ешқандай уайымдамаңыздар, өйткені логопед дефектолог сіздерге 18 жасқа дейін осы р дыбысын айтып қалпына келтіруге болады, дегенмен 18-ге толмай апарғандарыңыз әлде қайда жақсы. Сондықтан арнайы жаттығулар арқылы осы р дыбысын шығара алады. Түсінікті. Енді біздің көрерменіміздің жолдаған сауалы бар екен. Сәлематсыз ба, менің інімнің жасы 3-те, бірақ дұрыс сөйлемейді, не үшін дейді?
ең бірінші баланы тексеріп алу керек, қандай сөздер... Невролог дәрігерге апару керек пе, ең бірінші? Әрине, әрине, бірінші невропатологқа апарамыз. Невропатолог баланы тексереді, балаға егерде басын түсіреді, ЭКГ түсіреді. Содан кейін балаға егерде брахаулық көріп тұрса, ем шара қолданады. Содан кейін міндетті түрде логопедтің көмегіне жүгінген жақсы. Одан кейін біз көреміз баланы, егерде балада 2-3 сөз болса, ары қарай дамытуға мүмкіндік бар. Ал кейбір балада диагнозбен келетін балдар болса, ол кезде басқаша жұмыс жүргізіледі. Және де міндетті түрде балаға логопедиялық массаж жасалған дұрыс. Себебі балалар сөйлемегеннен кейін жақ бұлшықеттері, тілдері қозғалыссыз болады. Сол кезде жаңа сөйлегенде сөйлеу мүмкіндіктер болмайды. Сондықтан логопедиялық массаж жасалған жақсы. Логопедиялық массаж дегенмен үй жағдайында оны да жасауға бола ма біздің інілерімізге, баламызға, сіңлімізге деген секілді? Оған арнайы оқып алған жақсы. Өйткені логопедиялық массаж былай ауызбен айтып оңай болғанмен оның арнайы нүктелері болады. Нүктелерінен қателеспеу керек. Сондықтан қазір енді әртүрлі жаңағы баяғы кезбен қазіргі жаңағы білімді салыстырмаймыз. Мүмкін біздің баяғы жасап жүрген методикаларымыз сәйкес келмеуі мүмкін. Сондықтан білімді логопедиялық массажға келген кезде жаңартып тұрған дұрыс. Түсінікті. Енді қазіргі таңда сіздің тәжірибеңізде неше жастан бастап балаларға осы логопедиялық жаттығу массаждарды немесе үйретіп жатырсыздар? Ең жоғарғысы неше жаста балалар? Біз 2 жас 8 айдан бастап, 25 жасқа дейін, тіпті 30 жастағы балаларда келеді. Ересек жастағы балалар келеді. Сол аралықта балаларды қабылдаймыз. Әр түрлі біреуі диагнозбен бір бала, сау бала тек тілдерінде мүкістігі бар. Және де жаңа тұтықпа мәселесімен де келетін балалар бар. Түсінікті. Менің бір тағы бір інім 3-те жасы, дегенмен барлығын бірдей түсіндіріп айтады. Бәрін түсіндіріп айтады, бірақ сөйлеуге қиналады. Неліктен? Өйткені үйде жаңағыдай көп сөйлемейді. Бұрын сонда енді ата әжелеріміз ертегі айтып көп сөйлейтін еді ғой. Сондықтан да мүмкін біздің тілімізде ерте шыққан шығар. Қазір балаларда осындай үйде көп сөйлесу керек деп жатады. Және бір сөзді үйрету үшін міндетті түрде сен айтшы деме. Кешінше сол сөзді өзіміз бір апта бойы осы дефектолог мамандар немесе басқа да дәрігерлер кеңес беріп жатады, иә. Күн деген сөз немесе басқа да дәптер деген сөзді күнде айта беріп сол күні бір күні әйтеуір бала айтады деп жатады, иә. Сол қаншалықты рас негізінен? Дұрыс айтасыз. Негізі баланың 2 жасқа дейін 85% ананың қасында болады екен бала. Одан кейін 2 жастан кейін уже жәймендеп қасындағы жаңа достары, үйіндегі адамдармен бірге ойнайды деген сияқты. Енді сол аралықта анасы жаңа телефон бермей, жаңа тамақ ішіп отқанда да телефон береді. Мен қолым тимей жатыр, сен тыныш болшы деп телефонды қолына ұстатып қояды. Күні бойы телефонмен өтетін болса, және де сөйлеген кезде жаңағы балаға шынымен де қайтала, сөйле, маған айт деген сияқты бұйрықты түрде жеткізіретін болса ата-анасы, және де баланы жаңа шектен тыс еркелетіп жіберсе, яғни әлпештеу, бірдеңе десе жақсы-жақсы, сенгі дұрыс деген сияқты. Және де балаға сөйлеуге мүмкіндік бермесе, яғни қалай бала бір нәрсені айтқысы келеді, бірақ ата-ана оны тыңдағысы келмейді. Бір нәрсе су сұраса, қолмен көрсетуі мүмкін, су берші дегендей. Бірақ бала ата-ана соны айтқыздырмай, сразу қолына суды бере қояды. Сол кезде балада шектеліп қалады, яғни баламен қарым-қатынасқа ешкім түспейді. Ойнаған кезде де қандай ойыншықпен ойналғанына мән берген дұрыс. Бала үнсіз ойнап жатыр ма, әлде қасында бірдеңе деп айтып жатыр ма екен сол жаңа ойыншыққа қарап. Мүмкін жаңағыдай достармен ойнаған кезде достармен мүлдем араласпай жеке ойнай ма, сол жағына да мән берген дұрыс. Қыса кетсем бола ма? Негізі баланың осы тұрғыда баланың темпераментіне, мінез құлқына баса назар аударған дұрыс. Себебі жай болса балаңыз, одан тез табиғатынан жай болса балаңыз, одан тез сөйле, тез тамақ жей, тез істе деп айтсаңыз, ол балаға стресстік күй тудырады да бала одан да жасқануы мүмкін. Негізі баланың жаңа темпераментіне, мінез құлқына қарай бағытталып, сол баланың енді баламен жұмыс жасау ол үлкен шыдам алып келеді ғой, шыдам керек ол үшін. Сондықтан бұл жерде бір шыдамдылықты ата-аналарға айтар едім, шыдамды болыңыздар. Себебі балаңыз табиғи жай болса немесе гиперактивті, да? Иә, өте белсенді болады, гиперактивті. Қазір көп гиперактивті балалар. Сондай болса оған түсініспеушілікпен қарау керек. Себебі бұл жерде
баланың өзінің табиғи темпераментіне, мінез құлқына біз бағытталмасақ, онда нәтиже де болмайды. Сондықтан да ең басы баланың пікіріне де құлақ асу керек секілді, иә? Сәл ғана отырып, аптықпай, асықпай баланы тыңдау керек секілді. Түсінікті. Енді мына баланы қараңғы бөлмеге жауып қою, сонымен қатар қорқытып ойнау, қатты қытықтау, тіпті ұзақ өлең жолдарын, шумақтарын балаға жаттатқызу, бұл дұрыс па негізінен? Енді қараңғы бөлмеде ол дұрыс емес. Мысалы тентек болып жатырса, енді тәйт деп көтенінде салып жіберетін сәттеріңіз болады. Баланы жаңағы наказание, наказание береді, бұлай істемесең, мен сені бұлай істеймін деп жаңағы. Әркімде әртүрлі, тәрбиенің ол да тәрбиелеу бір жүйесі ғой, ата-ана. Иә, тәрбиенің бір түрі. Бір түрі, иә. Дұрыс емес әрине. Себебі бұл балада стресстік күй алып келеді, бұл потому что өскен кезде ол балада бір кішкентай кезінен бір жаңағы не қалып қояды. Қалай айтсам екен? Қорқыныш қалып қояды, фобия пайда болуы мүмкін. Ондай ескерту керек баламен. Негізі баламен сөйлескен дұрыс. Былай істемесең, мысалға бала бірдеңені құртып қойды ма, бірдеңені дұрыс жасамады ма, бала ғой, бір айтқаннан, екі айтқаннан түсінбеуі мүмкін. Оған сөйлесу арқылы диалог құрған дұрыс, себебі бірдеңені жаңағы. Әрине, шектеулер болу керек. Балада мысалы гаджетпен бір-екі сағат деген секілді әркімде әртүрлі шектеулер болған дұрыс, бірақ баланы қатты шамадан тыс ұру, соғу деген қараңғы бөлмеге қамап қою деген ол дұрыс емес. Баланың болашағына да кері әсерін тигізеді. Жаңағы өлең деп жатырсыз ғой. Өлеңнің әсері көп. Біз бастапқы сыныптарға келгенде, бастауыш сыныптарда бізге көп өлеңдер береді ғой, жаттап алсын деп. Ол негізі психологиялық тұрғыда, егер баланың енді именно сол кездегі психологиялық ахуалын қарау керек, егер ол балада жаңағы стресстік күй болып жатса, ол енді ауырлау. Бірақ ол әр бала күнде қаралып жүрмейді ғой психологқа. Ата-ананың өзі, аналар негізі, ата-аналар өздері сезеді негізі, балам шаршап жүр-ау деген. Сондай кезде балаға да бір жеңілдік берген дұрыс, себебі әр қашан балам жаңағы активно бәрін жаттап бару деген ондай қағайда болмаған дұрыс. Негізі жаңағы нені ұстап, балансты ұстап тұрған дұрыс қой. Қараңғы бөлмеде ұстауға мүлдем кеңес бермеймін, және ол ондай, ол жаза ретінде қолдану мүмкін, кейбір ата-аналар олай болмайды, себебі балада қорқыныш пайда болуы мүмкін. Қорқыныш пайда болса, балада тұтықпа шығып кету керек, шығып кетуі мүмкін. Сондықтан қорқыныш бөлмеде болмаса, жаңа әртүрлі жануарлармен қорқыту, тіпті кейбір балалар үй жануарларынан да қорқады. Сол жағынан да мән берсе ата-аналар баланы. Сосын жаңағыдай балаға жаңағы не ұзақ өлеңдер оқыту, ол дұрыс емес әрине. Өйткені әр баланың деңгейі әртүрлі. Мысалға 3 жастан 5 жасқа аралығында басқа кішкене қысқа бір жаңа қимылмен ойнайтын, жаңа билейтін сияқты өлеңдер айтқызырса, ал 5 жастан 7 жасқа дейін кішкене шамалы 4 шумақтық бір өлеңдер, одан кейін ары қарай күрделене береді. Сразу бірден үлкен өлең беру, ол қате. Түсінікті. Мінекей қымбатты көремен, жазалаймыз деп, тәрбиелейміз деп, опық жеп қалмайық. Сондықтан да міндетті түрде баланы ұрмай, соқпай. Қазіргі психолог мамандарды көп айтып жатады ғой, баланы ұруға болмайды, соғуға болмайды деген секілді. Ал бұрын соңды әрине әкенің әрине таяғымен өскен балалар өте сондай намысшыл болып өседі деген пікір қалыптасу керек. Сондықтан да қазіргі уақытта енді балалар нәзік дейсіздер ғой. Сондықтан ең басы бірақ баланы қорқытпай, сөйлесіп, түсіндіріп, қанша белсенді болғанмен, қазір енді кішкентай балаларды білеміз, ұялы телефон бермесең, немесе өзінің қалағанын, дегенін жасамасаң, басын жерге ұрып, ашуға булығып жататын сәттері көп болады. Енді мына агрессия байқалған уақытта біздің әрекетіміз қандай болмақ? Ата-аналар не істеу керек? Негізі жаңа айтқандай, агрессия ол психологиялық жаңағы ахуал ғой. Енді негізі балаға шамадан тыс гаджетті бермеген дұрыс. Себебі кішкентай кезінен үйрету керек шығар, иә, оны. Негізі дәрігер мамандар 1 жастан 5 жасқа дейін гаджетті мүлдем кеңес бермейді. Жоқ, мүлдем бермесін деген бар. Негізі бірақ енді олай қазіргі заманда мүмкін де емес шығар.
себебі оған шектеу қойған дұрыс. Әр балаға әртүрлі, мысалы, әр балаға әртүрлі деген жасына байланысты. 5 жасқа дейін ол 1 сағат болуы мүмкін, негізі бірақ 5 жастан 7 жасқа дейін 8 минут деген, енді 8 минутта кім не қарап үлгереді деген ата-аналарда сондай не сұрақ болады. Негізі енді беріңіз, бірақ шектеу болған дұрыс. Себебі ол ғалымдармен жаңағы дәлелденген нәрсе, бала гаджетті қарап отқанда баланың фокусы дейміз ғой, зейіні кішкентай мониторға ғана қарап отырғандықтан ол жаңағы нерв жүйесі қысымда ұсталынады екен балада. Қысымда ұсталынып жаңағы нерв, жаңағы барлық зейіні барлығы смартфонда болғандықтан бала оны алып алған жағдайда ода жаңағы тәуелділік болған, тәуелділікке алып келеді ғой бала күнде қарағандықтан. Қысымда болғандықтан бала алғанда агрессия, жаңағы агрессия, айқалап жылап сондай бір әрекеттер көрсетеді. Агрессияның себебі негізі бала өзінің қалауын орындатқысы келеді. Бұл бірінші себеп. Екінші себеп, балада қорғаныш сезімі болуы мүмкін. Мен қазір айқайласам, жыласам, мен өзімді қорғап аламын деп ойлайды. Бұндай жағдайда ата-ана біріншіден баланы түсіністікпен қарау керек. Балаға сен айқайлап жатырсың деп одан әрі ұрып жазалаудың қажеті жоқ. Керісінше балаға түсіністік қарап, баланың қалауын жасаған жақсы, бірақ шектен тыс емес әрине. Одан кейінгі мәселе баланың достарының көп болуының маңызы. Өйткені бала қасындағы балалармен ойнаса, бір-бірімен жаңа алысып, берісіп, бір балалар болады, агрессивный балалар өзінің ойыншығын ғана жақсы көреді, сол ойыншықпен ешкіммен бөліскісі келмейді. Ал ол балаларға мамалары, жаңағы ата-аналары көмектесіп, келесі қасындағы досыңа да бер, бұл сенің досың, бұл саған жанашыр деп баланың қасындағы баласын жаңағы жақсы бала екендігін түсіндіру. Үшінші мәселе жаңағы балаға әртүрлі үйірмелерге берген дұрыс. Баланың ойы дамиды, жаңағы шығармашылық балаға өте жақсы әсер етеді. Негізі әртүрлі домбыра, ән айту болсын, немесе қол өнерлері бар ғой неше түрлі, соларға берсе баланың агрессиясы кетеді. Және де неге қабілетті екенін аңғаруға болады, баланы осындай бір шығармашылық үйірмелерге қатыстыру арқылы. Түсінікті. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқан, тағы да естеріңізге сала кетейік, 22-11-55 байланыс нөміріміз. Қазір енді үйлеріңізде кішкентай балаларыңызбен бірге біздің эфирімізді көріп отырған болсаңыздар, егер балаларыңызға қатысты сұрақтар болса, міндетті түрде жолдап қойсаңыздар болады. Және экранның төменгі жағында WhatsApp нөмірге де аудио немесе хат түрінде жазбаларыңызды қалдыра берсеңіздер болады. Енді жаңа сіз өзіңіз жақсы айтып өттіңіз, иә, мына баланың сөйлеуіне кішкентай кезінен бастап ойнауы, иә, баламен бірге сөйлесуі, және де мына түрлі уақыт тауып баламен бірге сурет салу, немесе баламен бірге құмның үстінде ойнау, мына құмның, қара құмықтың, тіпті күріштің баланың методикасына, моторикасына жалпы өте жақсы әсерін тигізеді ғой, сол туралы айтайықшы. Әрине құм ойнау жалпы өте балаға бір өте көп жақсы көмегін тигізетін бір әдіс тәсілдердің бірі десем де болады, және ойын десем де болады. Біздің кезімізде әрине қазіргі балалармен бұрынғы балалар салыстыра алмаймыз, себебі қазіргі кезде ондай ойындар аз. Бізде бұрын жаңағы далада бір бірімізбен құммен ойнап, әртүрлі жаңағы тастармен деген сияқты, тіпті сурет салып жаңағы неге жерге деген сияқты. Ал қазіргі кезде ондай тек қана мамандардың көмегімен ғана өкінішке орай іске асырылып жатыр. Сондықтан үй жағдайында ата-аналар жаңағыдай қолдарына не беріп қойып, жаңағы бор беріп қойып, мүмкіндік болса баланың жаңағы қабілетін ашқан дұрыс. Одан кейін ұсақ қол моторикасын балалардың дамытқаны өте жақсы. Өйткені ұсақ қол моторикасы мына біздің саусақтарымыздың ұшында орналасқан, бұл біздің басымыздағы жаңағы Верника орталығына, аймағына өте жақсы әсер етеді, бұл сөйлеу орталығы. Сондықтан да мүмкіндік болса мына қолмен көп жұмыс жасаған жақсы. Үй жағдайында жаңағыдай әртүрлі фасольдар, жаңағы күріш, азық түлікке байланысты соларды жаңағыдай
беріп, ажырату мақсатында. Және де қосымша айта кететін жағдайым, саға жағдайында қыз бала болсын, ұл бала болсын, өзіне ата-анасы көмекке алса, мысалы әкелері жаңағыда менің құралымды алып берші деген сияқты, осы құралды алып қысшы деген сияқты, ал ата-анасы қызына менімен бірге ұтыс жуамыз деген сияқты. Жаңағы әртүрлі ұтыс жуып, жаңағы нелерді жаңағы түрлерін әзірлеп, солай. Солай сөйтіп жұмсаса, онда бұл балаға тек қана жаңа таным процесі емес, ұсақ қол моторикасы да бірге дамып, баланың сөйлеуіне де, жақсы сөйлеуіне де алып келеді. Қазіргі таңда мультфильмдер деп жаңа айтып қалдыңыз ғой, мультфильмдердің бейнесі ғана көрінеді, ол ешқандай сөйлемейді немесе, соның бәрі де баланың тілінің кеш шығуына әсерін тигізіп жатыр ғой. Әсерін тигізіп жатыр, жаңа моторика деп айтып кеттік. Ұсақ қол моторикасына мен бірге, жақтың ауыз қуысы моторикасы да бар. Оны да дамытқан дұрыс, жаңа сөйлесу айтып кететін. Бұрында бізде қалай еді, ата-әжелерімізбен тұрғанда, біз ата-әжелеріміз атыңғым, руыңғым, солай сұрай беретін, біз оған жауап беремем. Содан бізде ол жүйелі түрде дамыйды бізде жақ моторикасы дегендей. Біз және жалғын аяқ бұрын жүретін ауылда болсын. Қазір енді ондай. Қазір неге мысалға ата-аналар келеді баласын алып келіп, сұрайсын, бала күн бір күндік графика қандай, жоспары қандай, не істейді. Бала, көп балада далаға шығып ойнау деген мүлдем жоқ, немесе ата-анасының уақыты жоқ. Неге баланы жүрмесе, қазір енді түсінікті жағдай баланы өзін жүйіру қорқынышты. Сондықтан баламен енді өзін жүйіру алмасаңыз, баламен өзіңіз ойнау керек, себебі басқаша бұл жерде бұның жаңағы алып келетін тілдің дамуына және басқа да баланың дамуына ойынның әсері өте зор. Жаңағы моторика деп отырмыз, оның барлығы біздің логопед мамандарда, психолог мамандарда ойын арқылы өткізеді. Ойын арқылы өткізгендіктен ата-анаға да сондай кеңес беремін, баламен ойнаған дұрыс, ойнау арқылы сөйлеген және қол моторикасы, ұсақ қол моторикасы, жақ моторикасы, аяқтың башпайлардың моторикасы, өз әрі моториканың өзінің қимылдар бар. Сол арқылы, ойын арқылы балағымен байланыс жасау керек, диалогқа түсу керек. Өте орында айттыңыздар, я, расымен де. Сондықтан да қымбатты ата-аналар, өзіңіздің қасыңыздағы балаңызға ең басты сабыр түбі сары алтын дейді ғой, сабырлықпен асқан төзімділік танытып, бірге ойнап, балаңыздың тілінің тез шығуына өзіңізде ықпалын тигізіп, сондай бір жақсы дүниелермен айналыссаңыз, балаңыздың болашақта да сондай бір үлкен білікті маман болуына да ықпалын тигізер едіңіз. Және де баланы қазір енді тілді үйрету мәселесі. Неше жастан бастап, екінші тілді үйрету керек? Негізі, қазір бірнеше тілдің қосылып кетуіне байланысты балаларды өкінішке орай тілдердің кеш шығуы немесе... Соның да әсері бар, иә? Аулаға шықса орысша сөйлейді, үйде қазақша сөйлейді, сондықтан баланың сәл түсінбей қалуы мүмкін. Иә, сол кезде дыбыстар ауыстырылып айтылады, яғни су берші дегенде ту берші деген сияқты, мысық дегенде мұттық деген сияқты. Осылардың барлығы бірнеше тілдің қосылып кетуі әсерінен пайда болады. Негізі мен өзім ойымша 7 жасқа дейін балаға тек қана бір ғана тілді ұстануға кеңес беремін, себебі кейде жаңағыдай ата-аналар үйде қазақша сөйлесе, бала достармен орысша сөйлесуі мүмкін. Болмаса жаңағы садикте, ортада, мектепте орысша, ал телефонда ұстаған кезде телефонда ағылшынша, қытайша мультфильмдер көреді деген сияқты. Сондықтан мүмкіндік болса, мен 6-7 жасқа дейін бір ғана тілді ұстануға кеңес беремін. Одан кейін, әрине, егер балада жақсы тілің жақсы болып, дыбыстарының барлығы түгел болып, бала өз ойын нақты айталатын болса, 7 жастан бастап мектепке барғады ғой. Сол мектепте екінші жаңа орыс тілін қосып, одан кейін ағылшын тілін қосып, солай-солай үйренеді. Кейбір ата-аналар болады, енді балам пысық болсын, балам жан жақты болсын, дамысын деп, ерте жастан бастап ағылшын тілін үйретіп отады, орыс тілін үйретіп отады, оған қатты асығудың қажеті жоқ, үлгереді бала мектеп жасында да оқыса да. Ең бастысы балада қабілет жоғары болу керек. Дұрыс айтады. Мен де қосылып кетейін. Қосыламын айтқаныңызға, себебі балада мысалға үш тілді болғандықтан, қазір енді үш тілді деп айтамыз, бірақ балада бастапқы базовый бір тіл болу керек, қазақ немесе орыс. Біздің жағдайда ол қазақ тілі.
өзіміздің ана тілімізде сөйлеп, ана тілімізде ойлау дұрыс, бір тілде ойлаған дұрыс болады. Негізі ғалымдармен дәлелденген, негізі екі тілде ойлаған адам, ол оның IQ төмендеу болады екен. Бір тілде ойлаған адам ойлаған ол адамға IQ-ның жоғарылауына, интеллектісінің жоғарылауына жаңа әсері көп екен. Сондықтан бала үлгереді, мектепте болсын, жасөспірім шағында болсын, басқа да тілдерді үйренуге, себебі қазір гаджеттің өзінен де үйреніп аламыз. Бірінші мектепке дейін бір тілде сөйлескен дұрыс. Мысалға қазір практикамызда кездестіреміз, бала қазақша, орысша, ағылшынша үш тілді алмастырып, өзінің сөздік қорында үш тілді сөйлеседі. Я, но деп, суда деген сияқты. Әкеліп берші демейді, принеси, берші деген сияқты сондай екі үш тілді жаңағыдай араластырып сөйлегендіктен бұл да бір өз ретінде баланың сөйлеуіне кедергі келтіреді. Түсінікті. Енді мына буынның ауысып кетуі де бар, иә, балада көбелекті, көлікпе деген сияқты. Оның өзі осы тілге қатысты. Әрине, иә. Бұл бізде логопедияда фонетикалық, фонематикалық бұзылыс деп аталады. Бұл, яғни, жаңа бірнеше тілдің лингвизм деп айтады ғой. Бірнеше тілдің қосылып кетуіне байланысты, яғни, жаңағыдай орысша, қазақша сөйлейді или ағылшынша. Балада бұл жерде кінәлауға болмайды, өйткені баланың миы 5 жасқа, 6 жасқа дейін губка тәріздес сіңір болады. Барлық нәрсені ол дұрыс деп қабылдайды. Ол телефоннан қараған кезде ағылшынша бір нәрсе көреді, no деген сөз жаттап алды елге, сосын қазақша сұрайсыз, су ішесің ба? Сосын no, ол бала ойлап тұр, no, демек бұл біздің қазақ тілде бар деген сөз деп. Бала ойланып тұрған жоқ, ол негізі ағылшынша сөз. Сондықтан балаға жаңа бір тілде, яғни қазақша болса қазақша, орысша болса орысша тілде жеткіздірген дұрыс сөзді. Ағылшынша, қытайша дегендер олар уже баланың тіліне кері әсерін тигізеді. Сондықтан жаңағы фонетикалық, фонематикалыққа ұшырамас үшін тек қана бір ғана тілді ұстанған жақсы. Және де айта кетейін, баланың сөйлеуінде, адамның сөйлеуінде пассивті және активті деп екі бөлінеді. Пассивті деп отырғанымыз негізі көбінесе біздің қазақ ментальности, біздің менталда кездеседі. Жаңағы бала ата-анасына апарып көрсетеді, және ата-анасы содан түсінеді. Немесе ата-анасы бірдеңе айтып жатады, жан-жағындағы адамдар түсінбейді, бірақ ата-анасы түсініп отырады баланы. Бала ым-шыраймен ғана түсіндіре салады, мимикасымен, және ата-анасы оны қағып алады. Негізі бала көбінесе жаңағы опа дейін деген секілді, жаңағы тәтті-ақ жейсің ба деп, ням-ням деп солай сөйлеспеген дұрыс баламен. Себебі баламен толық үлкен адам секілді, енді жасына сай әрине, қалыпты адам секілді сөйлесу керек. Себебі ол да баланың психикалық блоктарына әсер етеді тікелей. Түсінікті. Мына тілдің мүкістігі тұқым қуалай ма? Әрине, қуалайды. Жаңағыдай кинетикалық түрде беріледі бұл, яғни мамасы кеш сөйлесе, папасы кеш сөйлесе, бірақ кей жағдайда болады, әкесі кеш сөйлегенмен баласы да кеш сөйлеп келе жатыр деген жағдайдың өзіне де балаға 5 жаста дабыл қағу ол өте. Иә, расымен де жүре береміз ғой, иә, папасы 5 жасқа келген кезде дабыл қағады да, иә, айтады, менің балам кезінде бізде сөйтіп кеш сөйлеп едік, сөйтіп күтіп жүрген едік, сөйтсек баламыз 5 жасқа келіпті, әлі сөйлемейді деген сияқты. Қазіргі балалар мен бұрынғы балаларды салыстыру мүмкін емес. Қазіргі балаларда жаңағы даму процесі әртүрлі. Бұрынғы кезде жаңа бізде тамағымыз натуральный болды, иә, табиғи түрде ауа таза болды деген сияқты. Бізде телефон болған жоқ кезде, ал қазіргі кезде телефон, тамақ та дұрыс емес, әртүрлі мәселелерге байланысты балада жаңағыдай тұқым қуалап келе жатқанымен ол процесс ұзаққа созылып кетуі мүмкін, яғни сөйлемеуге дейін апарады. Сондықтан міндетті түрде 3 жастан кейін логопедке қаратып, невропатологқа жаңа ем шарасын жүргізсе тұқым қуалауы кетеді. Негізі үй жағдайында, ата-аналарға айта кететін жағдай, үй жағдайында өздеріңіз қазіргі уақытта үй жағдайында өзіңіз балам еркелеп айтпай жүр, сөйлеп кетеді деген ол негізі дұрыс емес нәрсе. Себебі
Егер 5 жасты күтудің қажеті жоқ, негізі жаңағы айтып отыр қой, 1 жасқа дейін балада 8-10 сөз болса, 2 жастан 300 сөзде білу керек жаңағы. 3 жастан кейін уже сөйлеп кету керек деп бала айтты қой жаңа. Ол білінеді негізі баланың өзінен. Негізі ерте, тым ерте болса, өзіне жақсы баланың. Ата-анасына жақсы, жаңа оқып кетуіне жақсы. Негізі 2-3 жас сол шамада баланы апара беріңіз. Егер сіз көріп тұрсаңыз, балаңыз өзінің қатарларынан сөйлемейтінін, невропатолог маманға бірінші невропатолог маманға барып, невропатолог маман ол баланы физикалық тұрғыда кейбір балдар бар, құлағы естімей сөйлемейтін, оны ата-аналар білмей атады, көзі естімей жаңағы. Бір физикалық тұрғыда бір ақуалы кедергі болғандықтан бала сөйлемейді. Сондықтан бірінші невропатологқа апарып, ол баланы жаңағы басын түсіреді, бас құрылысын түсіреді және физикалық тұрғыда жаңағы барлық осмотр жасап, содан кейін барып логопед маманға, нейропсихолог, психолог мамандарға, психотерапевт бар, барлық маман бірігіп отырып жұмыс істейді бұл жерде. Иә, расымен де бір ғана маманның осы тіпті бұл да бір тіл мүкістігінің өзі ерекше бір назар аударатын дүние ғой. Сондықтан да барлығы бірлесе отырып жұмыс атқарғанда ғана оң нәтижесін береді. Түсінікті. Енді мына көптеген адамдардың тағы бір мәселесі бұл ң әрпін айта алмауы. Тіпті өздері де үлкен жасқа келсе де балаларда да жиі кездесіп жатыр. Оны қалай ретке келтіре аламыз? Үлкен кісілердің өзінде де ң әрпін 100% айтып кете ала ма? Әрине, айта алады. Егер де ң әрпі көбінесе мына орыс тілінде жоқ қой. Бізде қазақ тілінде ғана бар да. Сондықтан да орыс тілінде болғандықтан кейбір адамдардың тілдері орыс тілде жүреді да. Ңға келгенде жалғыз ң емес, жалпы ә, ө деген дыбыстарға келген кезде олар кішкене қиналыңқырап тұрады. Өйткені олардың тілдері орысша шығып кеткен, орысша сөйлейді. Сол тәріздес ң әрпін олар ұмытып қалдырады. Кейін үлкейген кезде барып біліп жатады, мен ың айта алмайды екенмін деген сияқты. Ың айту оңай, егер адам, жалпы бала да, адам да, үлкен ересек адамдар да ың дыбысын айтылу жолын түсінсе, ары қарай ойылып кетеді. Негізі ың дыбысын айта кетеді. Ың дыбысы біздің қазақтың ерекшелігі, ың дыбысын айтқанда тілімізді артқа тартамыз. Оған жаттығулар бар. Мысалға менің де қарындасым айта алмайтын. Ол жаттығу арқылы негізі логопедтерге барсаңыз, үлкен адамдарға айта кететін жай, логопедке барсаңыз жаттығулар береді, сол жаттығуды күніге істеп отқан жағдайда оны шығару мүмкін. Мүмкін, иә. Көбінесе енді осы ң ры дыбыстары ғой. Негізі мына неше жастан осы баланы логопед, дефектолог мамандарға апару керек? Мынадай жағдайда логопед маманның жаңағы көмегіне жүгінген дұрыс. Бала 6 жасқа дейін ры дыбысы шықпаса, 2 жасында балада жаңағы көзге тіке қарамаса, 1,5 жасында бала қарапайым нұсқаулықтарды түсінбейтін болса, одан кейін 3 жасында ысқырық дыбыстары шықпаса, яғни ш, ж деген сияқты. Одан кейін балада жаңағы дауысының бұзылуы, жаңағы ырғағының дұрыс болмауы, және де жаңағы сөздердің алғашқы буынын немесе сөздердің соңғы буынын жеп қоятын болса, осындай жағдайда логопедтің көмегіне жүгінгендеріңіз жөн. Енді балада енді 3 жастан бастап жаңағыдай қалыпты түрде жаңа сөздері айтып жатыр ғой, 10 15 сөз, 20 сөз, 100 сөз деген сияқты. Сөздердің ешқайсысы болмаса, онда бірден логопедтің көмегіне жүгінгендерің үшін. Түсінікті. Енді жаңа айтып қалдық, иә, жасөспірімдермен, оқушылармен көп жұмыс жасайсыз ғой өзіңіз. Балалар негізінен қандай сұрақтар бойынша жүгініп жатады қазіргі таңда? Тілге қатысы жоқ, негізі көбіне ма? Психологиялық тұрғыдан. Көбіне енді стресстік күйде көп, балалар депрессия деп айтуға қояйын, стресстік. Күйзеліске ұшырайды, иә? Себебі неде? Факторлар өте көп, әркімде әртүрлі. Жаңағы тілдің өзінде жаңағы айтып отқандай баланың самооценкасы өзін өзі бағалауына әсер етсе, одан бөлек қаншама факторлар бар, иә, бізде. Негізі айтатын жайт, жасөспірім адамдар, жасөспірім кезде адам өте қатыгез болады, бір-біріне өте қатал, бір-бірін аяушылығы жоқ, сондай бір гормондары ойнап тұрған жаңағы сондай кез ғой. Адамда жаңағы мутация болады, кішкентай баладан үлкен адамға айналу, сондай секілді адамның ішкі құрылысында жаңағы өзгерістер болғандықтан адамда көптеген факторлар әсер етеді, ата-аналарымен түсініспеушілік, жаңағы
алғашқы махаббат дегенде осындай мектептің кезінде жаңағы мектеп пен жаңағы дарынды оқушылардың өзінің жұмысы бар, жаңағы ішпен жаңағы қанағаттанатын оқушылар бар ғой, солармен өзіндік жұмыс бар, гиперактивті балдармен өзінің жұмыс бар, әртүрлі факторларға әртүрлі өзінің жұмыстары бар. Мен психолог маман ретінде мен мектепте жұмыс істегендіктен сол тұрғыда көп жұмыс істеймін. Қазіргі мектепте енді бір психолог, екі психолог мың балаға өте аз. Себебі қазіргі ахуалға қарасаңыз, психологиялық көмек өте қажет адамға. Негізінен апару керек, иә, психолог мамандарға көрсетіп, өзінің бір көкейінде жүрген сұрақтары болады, иә, ата-анасына айта алмайды, немесе достарына айтады, ата-анамен сырласу осы тұста. Соған тоқталайық. Иә, мысалға айтады. Жиі айту керек, қаншалықты жиі айту керек? Негізі балаңызды ата-анаға айтатын жайт, балаңыз кіммен араласып жүргенін жіті назарда ұстау керек. Балаңызды жаңағы гиперопека дейміз ғой қазір. Телефон соғып ондай қажеті жоқ, себебі ол да баланың өзінің жаңағы балаға дискомфорт тудыруы мүмкін. Баланы кіммен араласып жүргені және баланың жаңағы немен қызығушылығы бар, иә, соны жіті назар аудару керек. Себебі қазір көбінесе мынадай жағдайлар кездеседі: бала өзінің досын айтады, ол оған жаңағы қастандық қылады, иә, жан жағындағы балдарға айтады, или қыздарға айтады. Сыр сақтай алмайды, содан ол бала буллингке ұшырайды. Буллинг, көбінесе қазір буллинг. Буллинг және ол буллинг енді артығының жаман екенін барлығымыз білеміз, иә. Бұл жағдайда және баланың ата-анаға айтатын кезде, мысалға, мен мектептен алмасқым келеді, немесе мен мама мен саған бірдеңе айтайын, папа мен саған бірдеңе айтайын деп едім дегенде, оны сол жерде шаруаңыз тап. Негізі көбіне енді біз жұмыс басшылықпен баланы тыңдамаймыз, иә, бірақ шама енді мүмкіндік болса енді құлақ асу керек, иә, құлақ асу керек. Ол себебі ол бірінші жаңағы нелері, сигналдары баланы беріп жатқан. Не себепті ондай болып жатқанын ата-ана өзі как адвокат ретінде қарап бәрін. Себебі ата-анадан басқа балаға жақын ешкім жоқ, сондықтан барлық жауапкершілікті біле отыра барлық осы баланың жан жағындағы немен қызығушылығы, кіммен араласады, мектепте кім, жаңағы барлық жағынан баланы жіті назар аударған дұрыс балаға. Түсінікті. Енді жер бетіндегі адамдардың 1% тұтығады екен. Тұтығу қазір балаларда жиі кездеседі. Соған осы невропатолог дәрігерлерге де көп барып жатады, иә, кейбір ата-аналар оған тіпті қарсы болып та жатады. Сол тұрғыдан не айтасыздар баланың тұтығу? Иә, тұтығу деген негізі тұтығу ол андай ауру да, оны емдесең туа бітті ма, мүмкін қорқып қалды ма екен, иә, кішкентай кезінде туа біткен негізі бар, иә, ол тұқым қуалайды деген бір факторлар бар және оны пайда болғаны да бар. Және тұқым қуалайды жаңағы тұтығудың негізі оны емдегенмен ол жаңа күз көктем кезінде өршіп кетуі мүмкін. Және ол тұтығу жойылып кетіп күзде пайда болуы мүмкін, көктемде пайда болуы мүмкін. Негізі оны логопед, психолог, невропатолог мамандар бірге отырып емдейді. Негізі тұтығатын адамдарға немесе көбіне өлең айтқызады. Өлең айтқанда ритм болады адамда, ритммен ешқандай адам тұтықпайды. Сондықтан өлең айту, жаңағыдай өлең оқу және де көбінесе тұтығатын адамдар өзіне комфортты адамдармен тұтықпайды. Мысалға комфортты жерде болса, өзінің үйінде болса, немесе жаңағы өзіне атмосфера жағымды болса, негізі көбіне тұтықпайды адам. Ол қорқыныштан болуы мүмкін, бірдеңеден, стресстік күйден болуы мүмкін. Әркімнің психологиясы әртүрлі ғой, моральды жағдайы, және соған байланысты әр түрлі факторлар әсер етуі мүмкін. Мынандай фактордан осындай болады деп айта алмайсыз. Жалпы тұтығу негізі құбылмалы және алғыссыз бұзылыс деп айтамыз. Себебі құбылмалы деп отырғанымыз, бұл бір уақытта болады, бір уақытта жоқ болып кетеді. Яғни кейбір айларда бар болады, яғни көктем және күз айларында ол өршіп кетуі мүмкін. Ал қыс пен жаз айларында ол кәдімгідей жоқ сияқты болып жүреді. Ал алғыссыз деп отырғанымыз, яғни
тұтықпамен жақсылап жұмыс жасайсыздар, бір жыл, екі жыл, тіпті баламен үздіксіз жұмыс жасап, балада тұтықпа кетіп қалғаннан кейін қайтардан бір уақытта шығып кетуі мүмкін. Сондықтан тұтықпаға келген кезде аса бір мән берген дұрыс. Себебі тұтықпа әртүрлі жағдайда пайда болуы мүмкін, әртүрлі жаста пайда болуы мүмкін, кішкентай кезінде немесе үлкейіп барған кезде. Сондықтан тұтықпада жалпы жаңағыдай тоникалық, клоникалық және аралас деген болады. Яғни жаңағы сөздің басында тұтығып қалу, болмаса бір сөзді қайта-қайта айта беріп барып тұтығып, болмаса жаңағыдай аралас түрінде, яғни екі жақта да болады деп, бірсе басында тұтығып қалады, бірсе жаңа бір сөзді айтады, бір уақытта жаңа денесін барлық қимылмен, іс-әрекетпен ғана көрсетіп барып сөйлейтін тұтықпа болады. Және тұтықпа тұқым қалайды. Тұқым қалауды мүмкін, мүмкін жаңа атасы, мүмкін әкесі деген сияқты. Одан кейін тұтықпа жаңа жүрек пайда болуы мүмкін. Жүрек пайда болуы жаңа әртүрлі қорқыныштар. Сосын жаңағы күйзеліске ұшыраған жағдайларда жаңа тұтықпа пайда болады. Түсінікті. Түсінікті. Ендеше біздің хабарымыз да өз мәресіне жеткен екен. Сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі біздің эфирімізде өте құнды ақпараттарыңызбен бөлістіңіздер. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға толағай табыс тілейміз. Ендеше қымбатты көрермен, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік. Денсаулығыңыз сыр берсе, міндетті түрде дәрігердің кеңесіне жүгініңіздер. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.